Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін ұлттық тестілеу орталығы ұсынған байқау сынағының тапсырмаларын талдайтын боламыз. Яғни математикалық сауаттылық 3-ші сабақ. Бірінші есеп бізде тор көзді 1 сантиметр көбейтіп 1 сантиметр деп алып, анар кестеленген қызыл желекті және көк жіптердің ұзындықтарын қосындысын табыңыз дейді. Мұндағы пи 3-ке тең дейді. Бізге мына қызыл және көк жіптердің ұзындығын табуымыз керек. Қызыл жіптің ұзындығын табу үшін біз мына формуланы қолданамыз. Яғни дөңгелек ұзындығы 2 пи r деген формуламен шығарылады. Мұндағы пиіміз 3-ке тең, демек ұзын жіптің ол дөңгелек болып тұр, оның радиусы бізге 2 торгіз, ол 2 сантиметрге тең. Ал кіші жіптің ұзындығы, көк жіптің, ол радиус 1-ге тең болады. Енді осы екеуінің радиустарын табайық, ұзындықтарын. Мына формулаға қоятын болса, 2 көбейту 3 пидің орнына r-ның орнына 2-ні қоямыз. Соның нәтижесінде 12 шығады. Ал көк жіптің ұзындығы да дәл осы формуламен, бірақ радиусымыз 1-ге тең, кіші болып тұр. Сонда бұның ұзындығы 6 болады. Енді 12-ге 6-ны қосса, 2 жіптің ұзындығы 18 шығады. Түсінікті ма, балалар? Мына формуланы білуіміз керек қой. Дөңгелектің ұзындығын 2 пи r деген формуламен табамыз. Мұндағы r дегеніміз радиус, пи дегеніміз тұрақты шама. Бұл жерде пи 3-ке тең деп тұр жоқ мәні. Ал бұлай берілмесе пи 3.14-ке тең болады, балалар. Ал есептің өзінде пи 3 десе, сол 3-ті қоямыз орнына. Келесі. Тік төртбұрыш тәріздес гүл егілген алқаптың ұзындығы 12 метр. Ал оның жанында көгеніс егілген квадрат пішінді алқаптың қабырғасы тік төртбұрыштың енінен 1 метрге кем дейді. Квадрат пішінді алқаптың қоршауы тік төртбұрыш пішінді алқаптың қоршауынан 10 метрге кем. Тік төртбұрыштың енін табыңыз дейді. Мына тік төртбұрыш деген осындай фигура болсын. Ұзындығы 12, ені белгісіз. Ал келесі алқап бұл бізде көгеніс егілген квадрат, яғни төрт қабырғасы да бірдей. Бірақ мына тік төртбұрыштың ені x белгісі болып тұр. Осыдан бұл 1-ге кем дейді. Яғни x минус 1 деп аламыз. Ал тік төртбұрыштың периметрін біз ені мен ұзындығын көбейтіп 2-ге қосып 2-ге көбейтеміз. Ені мен ұзындығын қосып, ал шаршының периметрін табу үшін қабырғаны 4-ке көбейтеміз. Осы формулаларды қолданып теңестіріп шығарамыз. Сол кезде мынандай өрнек шығады. 12 плюс x көбейту 2, яғни периметрі бұл тік төртбұрыштың. Енді осының периметрі бізге шаршының периметрінен не дейді? Квадрат пішінді алқаптың қоршауы, шаршының периметрі осы тік төртбұрыштың периметрінен 10-ға кем екен. Олай болса, x минус 1-ді біз 4-ке көбейтеміз, сөйтіп плюс 10-ға қосамыз. Сол кезде нәтижеміз x-іміз 9 шығады. Мұндағы x 9-ға тең, яғни тік төртбұрыштың ені 9-ға тең. Сонда шаршының ені 9-дан 1-ді азайтса 8 болады. Жауабы 9. Мына тік төртбұрыштың енін сұрап тұр бізге. Жауабы 9. Енді ойша тексеріп көрейікші, балалар. 12-ге 9-ды қоссақ 21, 12-ге бөлсек 42. Сонда тік төртбұрыштың периметр 42, жалпы қоршауға кеткен ұзындық. Ал шаршынікі болса 8, 4-ке көбейтсек 32. 42-ден 32-ні азайтсақ 10 шығады, 10-ға кем болып тұр. Сонда квадрат пішінді алқаптың қоршауы тік төртбұрыш пішінді алқаптың қоршауынан 10-ға кем. Жауап орындалып тұр шартымыз. Енді келесі есепке өтейік. Периметрі 90 метр болатын дұрыс 5 бұрыш пішінді ойын алаңының әр бұрышында бір-бір ойыншыдан тұр. Ойын алаңының ішінде P нүктесінде тұрған төреші A және B нүктелерінде тұрған ойыншылардан бірдей қашықта тұрғаны белгілі болса, осы қашықтықты табыңыз дейді. Яғни бұл жерде тең қабырғалы 5 бұрыш болғандықтан периметр 90 болса, яғни мына сыртқы 5 қабырғасы қосқанда 90 шыққан. Онда 90-ды 5-ке бөлеміз 18. Сонымен AB-ның ұзындығы да 18, мына PB-ның ұзындығы да 18, AP-ның да ұзындығы 18. Өйткені бұл тең қабырғалы 3 бұрыш ретінде көрсетіп тұр, балалар. Сондай ақ шартта да бірдей деп тұр. Жауабы 18 болады екен. 90-ды 5-ке бөліп жібереміз, өйткені 5 қабырғасы да дұрыс деп тұр, бірдей болады. Келесі есепке өтеміз, балалар. Келесі есепте суретте қоршалған шағын орман алаңының сызбасы берілген. Орман алаңы қоршауының периметрін табыңыз. Периметр дегеніміз мына сыртқы қабырғаларының қосындысы. Бізде барлық сыртқы қабырғалары бар, бірақ мына жердегі ай деген қабырғаны табуымыз керек. Ол үшін мына тік бұрышты үш бұрыштың қасиетін қолданамыз.
Мына жері 2, 4, 2 болса, мына катетті тауып аламыз. Катетті x деп алайық. Сол кезде Пифагор теоремасы бойынша катетіміз түбірасты 8-ге тең болады екен. Ол 2 түбірасты 2-ні береді. Түбірасты 8-ге шығарса. Енді мына гипотенузамыз бар, мына катетіміз бар. Олай болса, мына жақтағы қызылмен берілген с катетін тауып алайық. Оны табу үшін мына түбірасты 3-ті қосамыз түбірасты 8-нің квадраттарына. Сонда квадратпен мына түбір қысқарады да 11 қалады, иә? Сонда с тең түбірасты 11. Мына жеріміз түбірасты 11-ге тең. Енді осы жерден айды табуымыз керек. Ай бұл жерде катет болып тұр. Катетті табу үшін мына гипотенузаның квадратынан екінші катеттің квадратын азайтамыз. Сол кезде 4 болып тұр мына гипотенузамыз. 4-тен 2-ні азайтсақ 16. 4-тің квадраты 16, түбірасты 11 мен мына квадрат түбіріміз қысқарды, сонда 11-ді өзі қалады. 16-тан 11-ді азайтсақ 5. Ай квадрат тең 5. Сонда ай тең түбірасты 5 болады екен. Сонда айдың мәні түбірасты 5-ке тең. Енді осы сырт қабырғаларын бәрін қосып шығамыз. 2 қосу 4, қосу түбірасты 5, қосу түбірасты 3, қосу түбірасты 2. 2, 4, 2 қоссақ 8 болады. Түбірасты 5, қосу түбірасты 3. Олар осылай қалады. Нәтижесінде 8 қосылған түбірасты 5, қосылған түбірасты 3 қалады екен периметрі. Келесі есепке өтеміз. 3-ші үшбұрыш үшін орындалады екені 2-ші заңдылықта. Олай болса 5-ке 15 болса 20, оған 10-ды қоссақ 30, жауабы 30 болады екен. 20. Келесі тапсырмаға қарасаңыздар, заңдылықты анықтап белгісіз санды табыңыз дейді. Бұл жерде 12, оған 1-ді қосамыз 13, 13-ке 2-ні қосамыз 15, 15-ке 4-ті қосамыз 19, 19-ға 8 қосамыз 27, 27-ке 16-ны қоссақ 43. Сонда мына бірінші тұрған сан 1 қосылып жатыр ғой, сол санымыз келесіге еселеніп барып қосылып жатыр. 1-ді 2-ге бөлсек 2, 13-ке 2-ні қоссақ 15, енді 2-ні 2-ге бөлсек 4 болады, 4-ке 15 қоссақ 19, сонда сұрақ белгісінің орындағы сан 27 екен бізде. Заңдылық осылай орындалып тұр. Келесі тапсырмаға өтеміз. Жарастың сынақ тестілеуден бір пәннен алған ұпайлары көрсетілген. Осы сандық қатардың өзгеру құлашы мен арифметикалық ортасын тап дейді. Өзгеру құлашы, өзгеріс ауқымы, өзгеру құлашы деген екеуі бір мағынаны білдіреді. Яғни x максимум мәнінен x минимум мәнді азайтамыз. Мұндағы x максимум ең үлкен санымыз 15, ал ең кіші минимум санымыз 11, екеуін азайтсақ 4 шығады. Сонда өзгеру құлашы 4-ке тең. Енді арифметикалық ортасын табу үшін барлық сандарды қосамыз мына жердегі қатарда тұрған. Нәтижесінде 108 болады. 8 сан бар, иә, сол үшін 108-ді 8-ге бөлгенде 13.5 шығады екен балалар. Сонда жауабы құлашы өзгеру құлашы 4-ке тең, арифметикалық ортасы 13.5-ке тең. Д варианты болады екен.